Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалайсыздар? Бұл Нұр Нұрмашылы. Біздің бүгінгі шығарылым жалпы осы мамыр айының 11-ші жұлдызында өтетін Американың Сент-Луис қаласында өтетін UFC Fight Night-қа арналатын болады. Бұл UFC Fight Night-тағы басты main event, аса ауыр салмақта өтетін жалпы американдық Дерек Льюис пен Бразилияның өкілі Родриго Насименто арасында өтетін басты кездесу. Жалпы бұл кездесу, достар, ерлер арасында 265 фунт салмақта өтетін кездесу, яғни 120 килограммға дейінгі, яғни топ 15-ке кіретін қос жауынгердің арасында өтетін кездесу. Осыған байланысты біз өзіміздің шоуымызды бастаймыз, достар. Жалпы достар, біз бүгінгі шолуда біз бас аяғы 8 кездесуге тоқталатын боламыз. Яғни бұл 8 кездесулердің барлығы өте қызыққа толы. Сіздер ойлап қалмаңыздар, UFC Fight Night қана бұл қызық емес кездесулер деп. Жалпы бұл кездесулердің барлығы рейтингке кіретін жауынгерлердің арасында өтетін кездесу. Ты серьезно? Сонымен, достар, біздегі ең алғашқы кездесу бұл ерлер арасында 57 килограмм салмаққа дейінгі өтетін кездесу. Американың өкілі кезінде Азат Мақсумды жеңген Чарльз Джонсон мен Англияның өкілі Джейк Хадли арасында өтетін кездесу. Бұл кездесу, достар, 57 килограмм салмақта өтеді, және де бұл кездесудегі фаворит болып жалпы Джейк Хадли болып есептеліп отыр. Екі жауынгердің статистикасына тоқталатын болсақ, жалпы Чарльз Джонсон карьерасында бас аяғы 20 кездесу өткізіп, 14-інде жеңіске жетіп, 6-ында жеңіске ұшыраған жауынгер. Ал Джейк Хадлидің статистикасына тоқталатын болсақ, бұл жауынгер бас аяғы карьерасында 12 кездесу өткізіп, 10-ында жеңіске жетіп, 2-інде жеңіске ұшыраған. Одан кейінгі біздің тоқталатын кездесу, достар, бұл әйелдер арасында өтетін кездесу, яғни әйелдер арасында 52 килограмм салмаққа дейінгі өтетін кездесу. Бразилияның өкілі топ 15-ке кіретін номер 11-ші орында тұрған Табата Ричи мен Американың өкілі Тейша Пеннингтон арасында өтетін кездесу. Жалпы бұл кездесуде фаворит ретінде Табата Ричи Бразилияның өкілі болып есептеледі. Бұл қыздың жалпы джиу-джитсуда, соққысы да өте жақсы дамыған. Қос жауынгердің статистикасына тоқталатын болсақ, Табата Ричи карьерасында бас аяғы 11 кездесу өткізіп, 9-ында жеңіске жетіп, 2-інде ғана жеңіліс тапқан. Ал Тейша Пеннингтонға тоқталатын болсақ, Тейша Пеннингтон карьерасында 19 кездесу өткізіп, оның 13-інде жеңіске жетіп, 6-ында жеңіліске ұшыраған. Бұл кездесуде UFC Тейша Пеннингтонға топ 15-ке кіруге мүмкіндік беріп отыр, достар. Oh my God! Wow! Одан кейінгі бізге тоқталатын кездесу, достар, бұл жалпы ерлер арасында 70 килограмм салмақта, яғни 155 фунт салмақта өтетін кездесу. Американың өкілі Чейз Хупер мен кезінде осы Қытайда қазақ қандас бауырымыз Мақсат Қайсарды өкінішке орай нокаутқа жіберген Вячеслав Борщев, яғни Ресей өкілі арасында өтетін кездесу, яғни классикалық Америка мен Ресей арасында өтетін кездесу, достар. Жалпы бұл кездесуде Вячеслав Борщев фаворит болып есептеліп отыр. Өйткені бұл жауынгердің боксы арқылы бұл қарсыласын техникалық нокаутқа, болмаса нокаутқа құлатады деп күтіліп отыр. Чейз Хупердің статистикасына тоқталатын болсақ, Чейз Хупер карьерасында бас аяғы 17 кездесу өткізіп, оның 13-інде жеңіске жетіп, 3-інде жеңіске жетіп, 1-інде тең түскен. Ал Вячеслав Борщевтің карьерасы бас аяғы карьерасында 11 кездесу, 7 жеңіс, 3 жеңіліс және 1 тепе-тең түскен. Одан кейінгі біздің тоқталатын кездесу, достар, жалпы осы ерлер арасындағы 120 килограмм салмаққа дейінгі, яғни 265 фунт салмаққа өтетін кездесу. Қос латын американдық, яғни гүрзі жұдырықты жауынгерлер. Біріншісі Доминикан Республикасының өкілі Валдо Кортес Акоста мен жақында ғана UFC 299 турнирінде өзінің дебютін жасаған, өте керемет нокаутпен жеңген. Кезінде Олимпиада ойындарынан таэквондодан жүлдегері Куба өкілі Робелис Деспейн арасында өтетін кездесу. Бұл кездесуде, достар, тартысты өтеді. Өйткені бұл екеуі де күрзі жұдырықты жауынгерлер, яғни екеуі де тұрып төбелесу стилін жақсы көретін жауынгерлер. Жалпы бұл кездесуде фаворит бұл Кубаның өкілі Робелис Деспейн. Валдо Кортес Акоста карьерасында бас аяғы бұл жауынгер 12 кездесу өткізіп, 11-інде жеңіске жетіп, 1-інде ғана жеңіліс тапқан. 5 кездесу нокаутпен аяқтаса, 1 кездесуін сабмишнмен аяқтаған.
Ал Робелес Деспайнның статистикасына тоқталатын болсақ, бас аяғы бар жоғы карьерасында 5 ақ кездесу өткізіп, бірақ 5-еуінде нокаутпен жеңген жауынгер. Яғни айтып өткенімдей бұл таэквондо стилін, яғни тік тұрып соғысу әдісін жақсы көретін жауынгер. Одан кейінгі кездесу достар біздегі бұл топ 15-тікке кіретін 66 килограммда өтетін Алекс Касареспен топ 15-тікке кіруге мүмкіндік алып отқан Американ тағы бір өкілі Шон Вудсон арасында өтетін кездесу. Жалпы бұл кездесуде фаворит ретінде Шон Вудсон болып есептеліп отыр. Біріншіден Шон Вудсон бұл осы Сент-Луис қаласының өкілі болса, ал Алекс Касарес осы номер 15-ші орында тұрған жауынгер. Дегенмен де бұл қос жауынгерді тік тұрып соғысу әдісін жақсы көретін жауынгерлер болып табылады. Алекс Касарестің жалпы грэплингі мен джиу-джитсуы жақсы дамыған болса, ал Шон Вудсонның жалпы алыста жүріп бокстасу стилі өте жақсы дамыған. Алекс Касарестің жалпы рекордына тоқталатын болсақ, бас аяғы карьерасында 35 кездесу өткізіп, 21-де жеңіске жетіп, 14-де жеңіске ұшыраған тәжірибелі жауынгер. Ал оның қарсыласы Шон Вудсон карьерасында 13 кездесу өткізіп, 11-де жеңіске жетіп, біреуінде жеңіліп, біреуінде тең түскен жауынгер. Достар, одан кейінгі өтетін кездесу бұл тағы бір гүрзі жұдырықты жігіттер арасында, яғни жартылай ауыр салмақта 93 кг салмақта өтетін кездесу. Олардың біріншісі Американың өкілі топ 15-ке кіретін нөмір 11-ші орында тұрған Алонсо Менифилдпен осы топ 15-ке кіруге мүмкіндік алып отырған Жаңа Зеландияның өкілі Карлос Ульберг арасында өтетін кездесу. Жалпы Карлос Ульберг бұл Израиль Адесанияның командаласы болып табылады. Яғни екеуі бір залда жаттығатын жауынгерлер. Жалпы спарринг партнерлар болып табылады. Бұл кездесуде анық фаворит ретінде Карлос Ульберг болып есептеліп отыр. Өйткені Карлос Ульбергтің әрбір қарсыласына тиген соққысы бұл нокаутқа тепе-тең. Соған байланысты UFC мен жалпы шетелдік сарапшылардың ойы бойынша Карлос Ульберг фаворит. Жалпы қос жауынгердің статистикасына тоқталатын болсақ, Алонсо Менифилд карьерасында 19 кездесу өткізіп, 15-інде жеңіске жетіп, 3-еуінде жеңіске ұшырап, 1-еуінде тең түскен жауынгер. Соңғы кездесуінде ол осы топ 15-ке кезінде кірген Дастин Джейкобиді жеңген болса, ал Карлос Ульбергтің статистикасына тоқталатын болсақ, бұл жауынгер бас аяғы карьерасында 11 кездесу өткізіп, оның 10-да жеңіске жетіп, 1-еуінде жеңіске ұшыраған. Және де соңғы кездесуінде бұл Кореяның өкілі Джунг есімді жауынгерді жеңген. Одан кейінгі Co-Main Event осы Fight Night-тың UFC Сент-Луистің жалпы. Наконец-то! Co-Main Event'te Сент-Луистің тумасы, Сент-Луисті жаттығатын Американың өкілі 77 кг салмақта өнер көрсететін, топ 15-ке кіретін, жақында ғана UFC Atlantic City турнирінде сол кездегі топ 15-ке кірген нөмір 11-ші орында тұрған Висенте Люкені техникалық нокаутпен жеңген нөмір 11-ші орындағы Хоакин Бакли мен оның қарсыласы көрші Өзбекстанның өкілі жалпы осыған дейін 2 кездесуін 84 килограммда өткізген. Енді осы жолғы кездесуін 77 килограммда өткізетін Өзбекстан өкілі Нурсултан Рузибоев арасында өтетін кездесу. Жалпы бұл кездесуде сарапшылардың өкілі бойынша да, менің ойым бойынша да Сент-Луистің өкілі намысты қолдан бермейді. Яғни Хоакин Бакли Нурсултан Рузибоевті жеңеді деген ойдамын. Сарапшылардың ойы бойынша да бұл кездесуде Хоакин Бакли фаворит, достар. Хоакин Бакли карьерасында бас аяғы негізі 24 кездесу өткізіп, оның 18-інде жеңіске жетіп, 6-ауында жеңіске ұшыраған жауынгер. Жалпы 18 жеңісінің 13-інде қарсыластарын нокаутпен жеңген. Ал Нурсултан Рузибоевтің статистикасына тоқталатын болсақ, бұл жауынгер бас аяғы карьерасында 44 кездесу өткізіп, 34-інде жеңіске жетіп, 8-інде жеңіске ұшырап, 2-еуінде тең түскен жауынгер. Жалпы бұл жауынгердің 12 кездесуінде қарсыластарын нокаутпен жеңсе, 20 кездесуін сабмишнмен жеңген. Және де қарсыластарын 25 кездесуінде бірінші раундта жеңіп шыққан екен. Одан кейінгі біздегі басты main event, достар. Ерлер арасында 265 фунт салмақта өтетін, 120 килограммға дейінгі салмақта өтетін кездесу. Топ 15-ке кіретін. Жалпы өте күлкілі, өте көңілді жүретін жауынгерлердің бірі UFC-дағы. Нөмір 12-ші орында тұрған Дерек Льюис пен
номер 15 орында тұрған Бразилияның өкілі Родриго Насименто арасында өтетін кездесу. Бұл кездесуде фаворит әрине біз білетіндей өте көңілді жауынгер. Кезінде жалпы ауыр салмақта титулға таласқан Дерек Льюис болып табылады. Дерек Льюистің жалпы кездесулерін қарауға сіздерге жалпы ұсыныс жасаймын. Өйткені оны әрбір кездесуі нокаутқа, техникалық нокаутқа толы. Жеңілсе де бұл жауынгер әрдайым осындай қызықты кездесу өткізеді. Льюисом, Дерек, почему ты снял шорты? Моим яйцам жарко. Я понимаю. Ал Родриго Насименто номер 15 орында тұрған, топ 15-ті аяқтап тұрған жауынгер. Дерек Льюистің статистикасы карьерасында бас аяғы 39 кездесу өткізіп, 27-сінде жеңіске жетіп, 12-сінде жеңіске ұшыраған. 22 қарсыласын нокаутпен жеңген, құрметті достар. Ал Родриго Насименто бұл 12 кездесу өткізіп, оның 11-інде жеңіске жетіп, 1-інде жеңіске ұшыраған жауынгер. Жалпы бұл жауынгердің джиу-джитсуы, грэплингі өте жақсы дамыған. Өйткені 11 жеңісінің 6-ын ол қарсыластарын сабмишнмен жеңген жауынгер. Міне достар, жалпы UFC Сент-Луисқа байланысты бүкіл осы атап өтерлік жауынгерлердің барлығын атап өттік. Яғни 8 кездесу 16 жауынгерге тоқталдық. Жалпы осы жауынгерлердің арасынан сіздердің фавориттеріңіз болса, міндетті түрде комментарийға жазып, өздеріңіздің сүйікті жауынгерлеріңізді атап өтіңіздер. Бастысы каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар достар. Тамашалағандарыңызға рахмет, күндеріңіз сәтті өтсін.